мен шамалы кешігіп қалғаныма өзім кешірім сұраймын, өйткені жаңа бір осы жиналыстар болды, кешігіп келіп жатырмын. Жаңағы енді шығармашылық кешке қатыса алмағаныма енді біраз көңілімде жаңағы не болып тұр, енді толқу болып тұр. Шынын айтқанда мынау Аманбай екеуміз бір ауылда, мына жерде бір Екпінді деген ауыл бар, сол ауылда бірінші класстан бастап бірге оқып сөйтіп енді өскенбіз. Бірақ ол кезде Аманбайдың енді осындай ақын болып кетуін, әйтпесе мынау композитор болып кетуін енді ойлаған жоқпыз шын айтқан кезде. Аманбайдың енді бір жақсы бір қасиеті бар еді сол кезде. Бұл вообще мен өзім ойлайтын болсам, Аманбай бір күрескер болатын шығар деп. Бұлар енді Тәжікстаннан көшіп келді де, содан кейін бұл тәжікше бір прием бар еді. Иә, соған салғанда біздің класстағы балалардың бәрі шетінен бір лақтыратын әдісі бар еді да. Сонда ойлайтын осы бір Аманбай бір мықты күрескер болатын шығар деп. Енді мынау өмірдегі жолын өздеріңіз көріп жатырсыздар, естіп жатырсыздар ғой. Енді кеше бір телевизорды қарап отырсам, Қытайдан көшіп келген бір ағайынымыз өзі физика математиканың пәнінің мұғалімі екен да. Физика деген ол, математика деген ол точно наука ғой енді. Одан адамдар сол кісі мынау ақын болып жазушы болып қазір біздіңсол сияқты мына Аманбайдың бала кезде басқа мынау енді бүгінгі өнердегі табысы молайып енді жұртқа елге белгілі сондай үлкен азамат болып жатыр, оған өзіміз қуанамыз. Жаңағы әнін енді қандай тамаша, ол енді мен айтар едім Шәмшінің әнінен кем емес қой, енді қандай тамаша вальс. Бірақ енді осы ауылда Аманбайдың қасында жүрмегеннен кейін көп әндерін мен біле бермеймін, өйткені осы көп жыл арнатта жүргеннен кейін бір екі рет жаңағы келеді кітапшыбір жарым сағат екі сағатта кеші болды. Иә, келеді, ойбай кітап шығарайын деп жатырмын, ой деп жатырмын, бүйтіп жатырмын деп сол дубылдап ішіп жеп қайтатынбыз енді. Шынын айтқанда сол енді көріп қуанып жатырмын әбеке. Мына қаламың ұстана берсін. Енді как раз мынау енді осы нағыз өзіңді шығармашылық беретін жағдайға жеттің, құдайға шүкір. Балалар өсті, бәрі бар енді, иә. Осы уақытқа дейін енді баланы өсірсем екен, үй болсам екен, бәлен түрен бәрі болды ғой енді. Енді вот нағыз бірлетуге сендік енді. Ол сенен 60-қа келдім, 70-ке келдім емес онда. Вот енді жаңағы бұдан да көп. Осы уақытқа дейін қанша берсең, одан да екі есе көп беретін жағдайға келдің. Құдай саған денсаулық берсін, соның бәрін орындауға. Құдай саған жаңағы барлық қаламыңды ұстандырып, бұрқыратып, күнде жаңағы бір емес екі өлеңнен жазып, әйтпесе екі үш әннен шығарып сөйтіп жүре бер, соған біз тілектеспіз. Енді жаңағы шапан әкелейік, басқа әкелейік дейді да, ойлаймын енді вот қазіргі шапанын конверт шығар, иә, өте орынды. Сол конвертті берейін шапан. Рахмет. Конвертке жетпей тұрсыз айтасыз. Ырысбек болсаңыз. Құрметті қонақтар, құрметті әбеке аға, менде жаңағы сол Екпіндің туып өскенмін. Қос әбекең ағаларымыз алдымызда өсті, көзімізбен көрдік. Осы кісі мектепте жүргенде өлең жазатын тұғын, сонда біз қайран қалатынбыз, шіркін қандай керемет, төрт қатар өлең жазған адам дүниенің төрт бұрышын ұстаған деп отыратын тұғын. Мінекей қазір елге, халыққа, Қазақстанға бүкіл белгілі ақынымыз, композиторымыз, біздің жаңағы Шәмшіміз деп айтсақ артық болмас, біздің Жаңаорған ауданының Шәмшісі деп айтсақ артық болмайтын шығар деймін ағайын. Әбеке, қалаң ұштала берсін, деніңіз сау болсын, бар уақытта ортамызды көріне беріңіз. Рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Мойныма қарыз болар, ертең Алматыға кетіп баратырмын әбеке де. Әбілхан деген досың бар ғой сен? Иә. Ақын жазушы, сол менің атымнан сәлем айт деп еді. Елдің алдында Әбілханның сәлемін жеткізейін. Ертең өзі келіп құттықтап, қолыңды қысып, бетіңнен сүйіп жатыр. Ол да тілектесіп жатыр. Әбеке, мына
Әлігін ен бір бектамнан дұрыс. Онда мына шетіне бұрыштама қойып бересің. Бұрыштама қойып, жайлап жайғастыра беріңіздер, әбеке. Сізді жайғастыра беріңіз, қазір үлкен дәмкетің одан еш уақытта өзінің өзін халық бағасын халық біреп, халық біреріп жатыр. Енді осы еңбектердің барлығы ақын, композитор, жан-жас керімдер нәрселер осының барлығы Алла тағаланың берген осы қасиетінен келеді деп білеміз. Енді осы тұрғын еліндегі әр уақытта өркендесін, 60 жас ұсталып отырғандай, 60 жас әлі жас, жасына жас болсын, өзіне қызмет ете берсін дейміз. Әр уақытта осының еліндесі көркейіп, халқымыз осының шыққан өлеңімен барлық шыңдай жерлерден тәрбие алатындай болсын деп, табысына табыс тілеп беремін, жасына жас болса барайындай, елдің қадірлі азаматы бола беремін. Әбеке, мына тойымыз тағы да құтты бола берсін. Мына біздің алдымызда шығып сөйлеген кісілердің жақсы тілектеріне біз тек қана қосыламыз. Оған қосатын тілегіміз мынау бағана мәдениет бауырымыз айтып жатыр ғой, әбекенің кітабы Сағыныш, Кеші Сағыныш деп. Құда қаласа осы сағынышыңыз, Сағыныш мына тәрбие апай екеуіңіз Сағыныш дүниеге қуаныш деген немере алып келіп сіздерді сүйіндіріп, саған қуаныш кітабы болсын, қуаныш кеші болып жалғасын таба берсін. Соған сөйлесін. Құрметті қауым, әбекеңнің тойын осы қызықшылығын күткенге бір жылдың аумағы болды. Жаңа ағам айтып кетті жақсы сөзінде, жақсы адамның тойы бір екі жылға дейін созып ары қарай жолын таба береді деп. Сол сияқты мен айтар едім, Аманбай дегенде сыр өңірі еске түседі, Аманбай дегенде тау, қаратау бөктерлері еске түседі. Себебі Манап бөкен бағаларымызбен бірге сол автоклубты айдап, бірге талай жерлерді шарлап, сыры бар, тауы бар, қыры бар, сыры бар, соның бәрін аралап шыққан осы әбекен. Әбекеннің өзі еңбегі шексіз. Бұны бағалайтын ғана осы жан жолдастары, ағайындары. Бүгін мінекей әбекен өз бағасын алып отыр, ауданның орталығында аудан басшылары елеп мінекей үлкен бір кешін өткізіп жатыр. Әбекен, мынау той тойғаласын, деніңіз сау болсын, әрдайым жүзіңіз жарқын болып өсіп арамызда ойнап күліп жүре беріңіз. Және де мынау осында келіп отқан мына ағаларымыз бар, мына сіздерге де рахмет, мына осы әбекеннің қызықшылығын бірге ортақтасып келіп отқанымызға. Келе жатқан мерекелеріңіз, апалар, қарындастар, құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Әбеке, творчестволық табыс тілеймін, қаламыз шұғырлы болсын. Құрметті әбеке, мына бүгінгі творчестволық кешіңіз құтты болсын. Баның бәрі куәсі болып отырмыз. Әбеке, сіз бақыттысыз. Иә, қасыңызда адекеңдей ағаларымыз отыр, саурандай інілеріңіз отыр. Әрине кешегі сіз бүгінгі кешіңізде мысалы қаншама біздің мысалға кешегі өтіп кеткен дүниеден өткен рухани азаматтарымыз еске алынып жатыр. Манап бөкеміз, оның үстіне мысалға есіркеп бөкелеріміз айтып жатыр. Иә, өзіңіздің ініңіз мысалға Нұрбергендер еске алынып жатыр. Сондықтан сіздің осындай рухани кешіңіздің рухы барлық уақытта биік бола берсін. Деніңіз сау болсын, отыңыздың басы аман болсын, достарыңыз көп болсын, тойыңыз осыдан кейін енді барлық уақытта жалғасын тауып, елдің ортасында тойлана берсін. Тілектеспіз бұны. Рахмет. Ал енді міне осындай бір керемет ағаларымыздың, бауырларымыздың тілегіне алдарыңызда мына үлгідегін бұйырғанын алып отырыңдар, о ағайындар, шараптардан, керемет салаттардан. Мынау той болғаннан кейін арақсыз болмас. Бір бөтегі арақ қоймасаң, әй тойың бар болсын, шешең бәлен қалайын деп тоқтап кетеді. Ал енді мынау арақ деген атадан қалған асқын болса да, әйтеуір жерге деп етегімізден қалмай келіп, оны барша жұрт біледі, қимайды. Бұл атаң етті ішпеуге тағы қимайды, оны ішпесе тағы сыйлайды. Бұл сияқты мынау алып отырыңыздар. Әрине мынау өнердің қаласында жүрген көптеген бауырларымыз елеусіз қалып жатады. Өмірден өткеннен кейін барып еленіп оның аты аталып жатады. Аманбай аға, сіз бақыттысыз. Сіз өмірден озбай тұрып, міне сіз өзіңізді таныттыңыз, өзіңізді білдірдіңіз.
Олай болса, Аңбайға өнердің атасы атана беріңіз дей отырып сіздің шәкіртіңізді ортаға бақыт дәлеміші атамыз. Байлап тәуекелді деп өзгерем демекші. Мына әбеке ортамызда жүрген білген бір ұстын біздің арқа бізге өзіңіздің артыңыздан еріп келе жатқан осы өнер майталмандары, өнер дегенде әйтеуір үйінде бала шағасында ұмытып кетіп кейде күйеуге тиюді ұмытып кететін қыздар бар бізде. Өнер дегенде сол жұмыста бірыңғай тыңғылықты берілгенде сондықтан бұл кісілерді ешқашан өзі түнде қонуға ғана үйге барамыз. Сол кезде әйеліңді көріп қаласың. Ол енді байқамайсың, ол енді камашпен жүр ма, ол енді домашнимен жүр ма, аңғармай қаласың да, тамақ болма дейсің, тамақ кесе, шіп-шіп кете бересің. Ал бірақ мына демалыс деп айтайын деп осы отырыстан. Әсіресе мына әйеліңді бір осындай отырысқа ертіп апарсаң, ол әдемі көйлегін киіп, шашты бояп, прическа жасап, әсіресе қарама-қарсы отырып қалсаң өзіңе. Өзіңнің әйелің өзің қашып қаласың ба? Өзің қарап қаласың да, осы менің әйелім бар деген деп сұрап, бірақ ойың бұзылып, ана жаман жақсы көріп, үйден шығып ұмытып кетесің. Сосын айтасың, үйге қайтпаймыз ба, балдар ұйықтап қалмай ма, балдар қорықпай ма деп қоясың да. Ана жаман қашып қаласың да, бір демалыста. Сол сияқты бүгінгі демалыстарыңыз құтты болсын.
Мынау әйел деп түстік отқасан, әйелсіз қонды батқашан, әлемнің сырын ұқпайсың әйелдің тілін таппасан, әйелмен құның өлшелер, Құдайдан кейін сол шебер, бақытты бізде болмаймыз, әйелдер сорлы болса егер деген екен. Сол сияқты әбеке, мынау жарыңыз аман болсын, үйдің берекесін келтіріп, шырайын шығаратын әйел азаматы, үйде әйелің өзі үйге барғанды кімейді ғой, иә, балдардың берген тамақ па? Өте жақ кеттім деп тұрып, баратын жерім жоқ бірақ. Айналып айналып айтып келесің дейді сол сияқты осы тәрбие байға денсаулық берсін иә әдекең өлең бар ғой алпыс деген немене кірпішті төбеме деп қояды сол сияқты ал солай емес алпыс деген өзі ілгерде ақында жырлаған елуде барасың түгел жайнап маңына сәуле шашқан шырақтайсың алпыста сосын алпыстан біз өзгертеміз деген алпыста тай жеген бөрі дейсің деп қоятын жері бар тай жеген бөрі дейсің деп көрдіңіз ба сол сияқты жыланды жүрек кессеңде кесірткелік несі болады дейді ғой сіз қартаймаңыз әлі өйткені қартайма дейтін себебіміз көкірек қартаймайды екен ғой бір көкеміз айтады дейді әбеке анау жаңағы бір көк шапаны бар екен да үйінде киіп жүретін осы көк шапанымды киіп жүрсем өзімді жас сезінемін ай деп қояды дейді әйеліне сөйтсе әйелі айтатын көрінеді әй шырағым сол шапанды түнде де киіп жатсың деп сол сияқты қартаймаңыз әбеке бір қошемет қояйық ал енді әбеке мына сізді шын жүректен құттықтау үшін болмаса мәдениет саласында білесіз ғой көп қой біз көппіз құдайға шүкір жаңағы көпсінбейміз әр жақсы әрқайсысының өзінің орны бар бір күн мысалы үшін құрабай жұмысқа келмей қалса аңсаймыз іздейміз ол қай жақта не болып ауырып қалды ма деп үйіне звондап гүлнар келмей қалса дауысы дөң көтеріп тынышталып бір гүлнар жоқ іздейсің бірдеңе жадыраны әсіресе өзі бірақ көңілі жақсы жаңыз мәдениетін білейді біз билемейді оның абсолютан бұрын алтынның сынығындай мына жерде өзіңізге білесіз бүгін мынау осы экспресті кешегі неде бастап алуға басқарып келе жатқан серік жаңабек деген ініңіз бар мынау уәли асабалардың майталманы ауданды алға сүйреп келе жатқан мына жағы қызылорда мына жағы алматы астанаға барып қайтты өнер жоқ өнер десе өзі бүкіл үйінің ұмытатын адамдардың бірі осы кісілер сондықтан мен сіздің інілеріңізді артыңыздан ерген өнер майталмандарын ортаға шақырсам деп отырмын өзіңізге белгілі кеше осы күнге дейін мына қызылорда облысында біздің жаңақорған ауданы қай қаладан болсын театр болсын әзіл оспақ болсын агит бригада болсын қай саладан болсын бірінші орынды бермей келе жатырмыз ғой біз әлі сондықтан енді осылардың бәрін бастап келіп отырған жадыра шертекова деген осы апай деп айта алмаймыз енді жаа бір екі жас кішкене мынау уәли ибрагимов ініңіз әбсұлтан мінекей алтынның сындығындай кешегі бекеңнің өзі ізін жалғастырушы бекеңнің қарабаянын тоздырмай арма қарай алып келе жатқан бекеңнің творчестволық мектебінің директоры әбсұлтан да әкеңіз келіп отыр құралай мұсахметова ордамызда әбеке сіздің бір жаңағы оң қанаттарыңыз ғой бұлар енді ұшам десең қанатыңыз болады қонам десең құйрығыңыз болады абай бар мына абай одан кейін мынау сапар дегеніңіз бар осы осы түрін әріптір өзі құралай гүлнәр жадыра уәли әбсұлтан апай сафар мырза серік жаңабеков қазбек ханшайым ойбай ханшайым не деп айтып тұрмын мен айткүл кенже сайран деген сияқты осы көп енді біздің інілеріміз сол кісілердің атынан мұхтар бар айтпақшы жаңағы өздеріңізге тамаша әдемі ән жазуменен термия тартқан жадыра бәріміз соған жинаттіреміз ба мақұл жадыра ортаға келіңіз бір бір тілектерін айтайық сосын бәрі билейміз орта келді орта бәрің келді бәрің бәрі өзі бас ауыра ма білмеймін ол кезде жайлап жинап жатып ей әр гүлдің иісі басқа өзіңді өзің сыйламасаң ешкім сыйламайды бір бір сомнан шығарып та кеттік сол сияқты бәрін берген де ортаға құралай гүлнәр сапар билейміз ғой әмзен тілеп жатыр мына алматыдан телевизорға түсірген адамдар келіп жатыр деп артында тұрамыз ғой сені
барлығымызға ортақ қуаныш. Әбекеңді құрметтеп, сыйлап, осы кісінің шашбауын көтеріп, барлығымыз осы жерге жиналып отырмыз. Әбекеңнің соңынан ерген шәкірттеріміз, осы кісінің әнін сусындап келе жатқан адамдарымыз, осы кісінің шабытқа шабыт қосылса екен деп тілеулес болып жүрген шәкірттеріміз. Сондықтан Аманбай аға, деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын, сағынышыңыздың қызығын көріңіз, немере көріңіз, әрдайым осындай біздің алдымызда жақсы аға болып жүре беріңіз. Мына жаңа ағаларымыз жақсы тілектер айтып кетті ғой. Мына әкеміздің көзін көрген ағаларымыз отыр осы жерде. Мынау Рекең, Қадырбек ағамыз отыр мына. Бүгінгі әбеке тойыңыз той қоласын дейміз. Денсаулығыңыз мықты болсын. Тағы да мықты-мықты әндерді дүниеге келе беріңіз. Әкемнің шәкіртіміз Сауран ағам отыр мына Түркістаннан келді. Бүгін біраз кісілер келіп жатыр сырттан. Бүгінгі тойларыңыз той қоласын дейміз. Мына ағалардың айтқан тілектерінің бәрі қабыл болсын. Деніңіз сау болсын. Жүз жасаңыз дейміз. Рахмет. Мына сапар түрлі арттан келіп қосарлы Жаңақорған ауданында қазір үлкен мынау музыка мектебінде үлкен маман осы қазір әлшекей жаңағы әлшекей атындағы мектептің жаңағы үлкен жаңағы маманы бас. Сондықтан енді мынаны сапар алла әбеке мынау бүгінгі мейрамымыз құтты болсын. Көңілі бос. Әбеке, сізбен баяғыдан 90 жылдан бері жұмыс істеп қызметтес болып келедіңіз. Жолымыз бірге екі әнді өнерге келген дүниеге келген әндер бар. Сізге рахмет. Осында өнерге жол сілтеп, дүниеге жол сілтеген сізге рахмет. Жасыңызға жас қосыңыз. Қартаймаңыз. Деніңіз сау болсын. Рахмет, рахмет. Қолпиды адам деген. Мен ойлап қалдым да мен. 49 жылда бір келатыр деп айтам ба деп. Әбеке мына отырсың жақсы. Мына той төрімізде мына премьер-министр сияқты, үлкен елбасымыз сияқты жан жағыңызда адамдар бір өзіңіз төрде мінекей қандай жарасып тұр. Так, Құралай, түсірме деп айтамын мына кісінің бәріне. Операторды мен тоқтатамын. Ал Аманбай аға, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Құдай қаласа, 60-қа асықпай жеттіңіз ғой. Енді Құдай қаласа 70-ге жеткізбей, 80-ден секіріп 90-ға тоқтамай 100-дің төріне жетіңіз. Құдай қаласа 100-дің төрінде көрейік. Деніңіз сау болсын. Құдай қаласа келін түсіріп жатырсыз ғой. Енді немере, шөбере сүйіңіз. Алла тағалам сізге тек қана денсаулық, Құдай ұзақ өмір берсін сізге. Аман болыңыз әрқашан да. Рахмет, рахмет. Ал енді біз енді мына өнер адамдары бүгін қай уақытта да өнер десе ішкен асын жер қойдын азаматтар, қыздар, жігіттер ортаға шығып әбеке шамал билемесең мына өте бір түн арқы таң қалып тұрмын мен. Бәрі демей, оза қарап қара деген ғой, иә? Сосын ойлап қаласың үстіңе бір жерін бірнәрсе қарайсың, қайтадан қарайсың. Тамақ ішіп те қарап отыра бер деген. Ал енді мына тамаша үлкен тілекті қорыта келе әлі біздің әбекеңнің осы інілері келіндері бар осында бауырлары бар келіп бір ауыз тілегін айтады. Ал енді сіздерге арнайы өзіңіздің әніңіз баяғыда әбеке айтқан ғой бауыр деген табылмайды дейді. Мына божба ініңіз нәуәли бауыр деген былай атасы бөлек аттан түс атасы бірге атқа мін деп әйелімен баласын түсіріп тастап бауыры мінгізіп әкеткен екен ғой. Сөйтсе сұраса жау ойшық кезде әй не алып тастап кеттің десе әйел жолда бала белде бауыр табылмайды деген екен. Сол мақалдың бәрі өзгерді ғой әбеке қазір. Атасы бөлек атқа мін деп әйеліңді алдына мінгізбасын ешнеге туған ініңе төтесінен бара шешін әпендеп сол жерде бауырларыңыз бар сіздің. Мына еркек десе өзімізге деді әбеке қорықпаңыз мінекей енді басталып жатыр ғой енді үлкен той бола береді енді осындай осындай
кеше мынау өткен жылғы өкпеңіз жоқ, сағымды үйлендіріп деп жатыр, жаңа айтып жатыр. Өзіңіздің мынау тұсау кітабыңыздың тұсаукесері болып жатыр. Мінекей бүгін тағы 60 деп жатырмыз. Жаңағы уәли айтпақшы, есағың айтқан екен ғой, 60-тан жүрсе, қарасаң тым жоқ, мидай дала екен, бері қарай қайттым деген екен. Сөзден бері қарай қайтып жүре беріңіз. Ал отбасыңызға береке, ырысын еспе. Ал енді бауырыңыз бір екі ауыз сізге қоссын. Мына баяғыда 60-қа жақындаған, 60-ты алқымдаған пайғамбар жасына жеткен қариялар бір күн өтсе, о, қариялығының бір күні жақындап дейді екен. Бұрынғының қариялары, қазіргінің қариялары бір күн өтсе, о, пенсиям жақындап деп қуанатын болды. Баяғының қариялары төрде отырып, 60-ты алқымдаған дәстақтар отырып, қазіргінің қариялары соткақтар отыратын болды. Енді мінекей Аманбай аға қарап тұрсақ, сізбен де сахнада қатар жүргенімізге 30 жылдың жүз болыпты, 30 жылдай жүрген жыл. Сондықтан мына өнерде үлкен бізге аға болған сізге отбасыңызға үлкен қуаныш тілейміз. Жаңа біздің айтқан қарындасымыз өте жақсы айтып өтті, 60 алқымдап келіп жатса, 70-ті жетектеп, 80-нен секіріңіз көкі, 90-ға жетіңіз көкі, 100-ге жетіңіз көкі, 100-ге жеткесін қайда кетсеңіз, онда кетіңіз көкі. Дұрыс айтады. Ту қол шапалақ, дұрыс! Шашымыз бар айтылдың орындауында, сапардың орындауында күй, боқтым-боқтым. Бұдан кейін Абайдың орындауында шен, сіздің әндеріңізден бір екі ауыз ән, жалға биге қосылады, Құралай биге қосылады, Құралай қара өлеңді үш айда қашып береміз. Қара өлеңді. Бұларды театрға. Мен жазып берем өлеңді. Құралай оқысын. Құралай оқысын. Құралай оқысын. Кет.
артан артан алып отырыңдар. Айтыл қарнасын жолдады. Ол жоққа тарайық.